Кеше түнде Егеубаева ұлына аулада мылтықпен шабуыл жасалғанын айтты. Болған оқиғадан кейін Динара бірден президентті кінәлей бастады. Бірақ сонымен бірге ол құқық қорғау органдарындағы дереккөздердің бізге хабарлаған фактілердің бір бөлігін үнсіз қалдырды. Оның 20 жастағы ұлы оған қарулы шабуыл жасалды деп дәл айта алмайды. Белгісіз адам капюшон киіп, қолында бірдеңе ұстап тұрды. Жігіт қорқып үйіне қашып, анасына қоңырау шалды. Тапанша ұстаған қылмыскерлер әдетте өз құрбандарын бос жібереме. Белгілі болғандай Егеубаеваның ұлы Ресей Федерациясының азаматы болып шықты. Мәселе мынада, ол кімнің патриоты? Қазақстан немесе Ресей, неліктен оның ұлының көк төл құжаты жоқ? Егер оған Ресей Федерациясының азаматтығы соншалықты қымбат болса, неліктен ол Ресей әскерінде емес? Соңғы кездері Егеубаеваның терезелерінің астында үйсіз адамдар төбелесіп жатса, бұл оның тыныштығын бұзу үшін биліктің тапсырысы екенін жазатын сияқты. Әзірге оның ұлына жасалған шабуыл Дариға қалтасынан төленген тағы бір пиар болып көрінеді.